паразиттер бізге өтірік ақпарат береді. Бәріңіз де сұлусыздар. Мысалы, жігіттер неше жас бересіздер Ақтауға? 21. Вот қарашы, 21 жасқа. Міне, 21 жасқа түрі. Келгенде сен кешір енді, бір 35 па, сондай бір шаршаған өмірге. Осында правильно питание рецепттері, етсіз, майсыз, солар сохранить етті, так, надо істеу керек. Сразу айтады ғой, өзгеріп кетішін, ойың өзгерген, сен не істеп жатырсың. Біздің студияда бүгін жас, өте әдемі Ақтора ханшайымыз қатысып отыр. Оның нәтижесі -10 килограмм. Жай ойнап күліп жүріп, ең бастысы кәдімгідей ханшайым болып кетті ғой. Мен бірінші келгенде, енді Ақтора ренжіме, кәдімгідей бір балахонисті шалбар бүйтіп киіп алған, алба дұлба дегендей. Мен айтам, ханшайымсың ғой сен, мен көріп тұрмын ғой сен қандай. Мен ана адамды көргенде көрем ғой қандай сұлу екен. Ана паразиттер қалай оның түрін бұзған. Міне мысалы қазіргі фотографиясын қарсаңыздар, қандай өзгеріс. Сонда бар ғой, ешқашан мұңаймаңыздар. Мысалы, беттеріңізде акне, бірдеңе, особенно жастар шығады ғой, комплекс болады, қыздар ұялып. Мысалы, Ақтора шынымен айтқанда комплекс болған ғой, өзін жақсы көрмей. Ең бастысы бар ғой, өтірік, паразиттер бізге өтірік ақпарат береді. Бәріңіз де сұлусыздар, әсіресе ханшайымдар. Мен де мысалы 16 жастағы, 18, 19 қазір жасарып жатыр. Қыздар келіп жатыр, енді олар шақырмаймын, өйткені олар неге ұялады. Ақтора енді өзі медийный кісі болғасын, бөлісем дегенде мен өте риза болдым. Өйткені оның ең бастысы ол Алла разылығы үшін жастардың сондай комплекстан құтылсын деген. Бұнда ең бастысы психологический зажимдар кетеді. Жаңағы ұялшақтық кетеді, өз-өзін жақсы көру басталады. Мысалы, қандай әдемі, қазір бір весенний, бір кәдімгідей, бір весенний вайп па? Бір әдемі, сондай бір көбелек, бір әдемі гүл сияқты болып отыр, Сонда мысалы жігіттер неше жас бересіздер Ақтауға? 21. Вот қарашы, 21 жасқа, міне 21 жасқа түрі. Келгенде сен кешір енді, бір 35 па, сондай бір шаршаған өмірге. Энергия да сондай болды. Энергия жоқ. Энергия тез қайтады, қайтып келеді. Ол мысалы Ақтора қазір басы бос, уже таңдайды, энергия ұрып тұр. Жаңа семья құруға дайын, таза. Сондықтан да мен оны қазір кәдімгідей өзімде балаларым бар, айтам, дайындалыңыздар. Осы кәдімгідей өзің жұбайыммен кездесуге. Қазір керемет сондай өзі Ақтора айтып береді. Мен расында адамды бүкіл әлемді ғашық қылатындай деңгейге жеттім. Өте әдемі болып кеттім. Мен оны көріп тұрмын ғой. Мысалы сырттан қарап жүргенде, мужской гормон көбейіп кеткен ғой. Бізде айтады ғой, 30-дан асқасын гормон көбейіп кетеді. Ол рас еркектей болып кетесіздер. Өйткені паразиттер қаптап кетті. Ол гормон емес ешқандай. Ол өте оңай өзгереді. Сондықтан да мысалы 10 жас, -10 жас, -10 килограмм. Өйткені жас қой, бұған 25-30 килограмм тастап керек емес қой. Өзім есіме келдім ғой. Көрдіңіз бе? Енді Ақтора ханым, ханшайымыз, қасымыздағы жігіттер 21 жас беріп тұр. Мен 18 берем. Кто больше? Давайте. Шүкір, Аллаға шүкір, сізге көп-көп рахмет. Бірінші кезекте маған ең керек уақытта, керек жерде жолығып, солай бастап кетті. Оған дейін де алдында да айтқан, мен құрбыларым осы сіздің правильно питанияңызда түбегейлі өзгерісте қатысып жүрді. Бірақ қатты особо мән берген жоқпын. Айтады, кешке тамақ ішпеу керек, ерте ұйықтау керек. Бірақ өткізе алмады маған ол кісілер. Сізбен кездескен кезде сразу жаңағыдай ұнап бастадыңыз. Сіздің энергетика ғой, негізі ең бірінші сезілетін. Ұнап бастадыңыз, одан кейін білесіз, мен бір ай қасыңызда жүрдім, сізді зерттедім, қарадым, келген адамдарды зерттедім. Менің көзімше өзгеріп жатты адамдар. Прям мен танитын адамдар бұрынға дейін жаңағыдай мужской гормондары көп, или болмаса жаңағыдай не дейді, грубый болып келетін еді, әйел кісілер сөйлесе алмайсың, араласа алмайсың, немесе жаңа шаршаңқы, всегда балалармен шаршап жүреді. Бір аптадан кейін көрдім ол кісіні вообще басқаша өзгеріп кеткенді. Я тоже осындай болғым келеді деп сразу. Одан кейін айттым, Айгүл ханым, бірге бастайық деп. Нәтиже керемет, мен өзім сезем қазір. Не только өзіме әлемге ғашық болып жүрем, бағана айтқан сияқты. Әлем ғашық сізге? Өз-өзіне бұрын сториске бірдеңеге түсіріп салған кезде жоқ, мен түспеймін
деп қашып немесе бетіме маска қойып салатын. Қазір маскасыз, естественно, қалай бар солай сала салам, қатты монтаж да керек емес деген сияқты. Фильтр керек емес. Красотка. Жер 18-де. Анау не майблогерпен жұмыс жасаймын ғой, түсіріп жібереді да видеоларымды. Маған фильтр қойдың ба десем, жоқ дейді да. Ана жерде фильтрмен тұрған сияқтысың ғой, түрі әп-әдемі, машаллах, шүкір деймін, альхамдулилля. Қазір сондай фильтрсіз өзім қалай бар солай қолданып жүре беремін. Ең бастысы мидың тыныштығы, ұйқым тынышталды, миым тынышталды, артық ой жоқ, артық информация жоқ. Жаңағыдай біреулер енді біздің салада, медийный салада көп қой, ұрыс көп, керіс көп, там біреуді ренжісіп қалады, біреуді көре алмай қалады деген сияқты, тиісіп кетеді, сөзбен тиіседі, іспен тиіседі. Қазір бұрын мен солармен бүйтіп арпалыспай өмір сүретін, неге олай айтады ол, неге бүйтеді, оған ответ жазып, неге сөйтесің. Қазір жарайды, сенікі дұрыс, кешіріп қой, мен Алла разы болсын, кешіріп қой деймін да, өз-өзіме жүре беремін. Мида отырады олар. Сен сығып, қашсығы, бұрынғы ойлап қарасаң, бұрынғы проблеманың бәрі ешқандай проблема емес, жай ғана бір нәрселер. Оны біз үлкейтіп аламыз да, ойбай, мынандай болды. Сол үшін депрессияға кіріп, паразиттер, іштегі паразиттер. Қазір вообще шүкір ғой, альхамдулиллах, андай бүкіл нәрсеге жарайды, болса болды, болмаса қойды дейсің, ысырып қоясың да, басқа нәрсені істеп жүре бересің. И маржевать еткен маған қатты ұнады. Сізге келген кезде айттым ғой, сразу бірінші кезде маржевать еткім келді, қатты маржевать еткім келді. Енді прям білмеймін, өйткені миымды тазалағым келген шығар, неше түрлі мотивационный видеоларды көріп алғам да. И потом келгенде сіз айттыңыз, өзім жасап көрдім, бір рет жасап көрдім, бірақ ауырдым. Шыны керек, вот, честно, бір рет жасадым, бір апта ангинам көтеріліп кетті, грипп болдым, ауырдым, одан кейін салқын суға жоламайтын болдым. Сізбен келіп антипаразитарный дәрілер ішіп, шөптер. Иә, шөптер ішіп. Ол бар ғой, мысалы, жаңа салқын суға, оған да мен үйретемін. Оның да өзінің құпиясы бар, өзінің кәдімгідей дисциплинасы бар. Оған дайындық керек екен алдын ала. Өйткені неге көтеріліп кетті? Өйткені токсиндер шыға бастады. Иммунитет қатты көтерілді, сен ауырып қалдың деп ойладым. Сосын постоянно гриппозный болдым жүрді. Да, менде всегда ангина болатын. Сәл мороженое жесем, суық бірдеңе ішіп қойсам, болды, ангинам көтеріліп кетеді. Қазір ұмыттық. Қазір жоқ, дәрілердің бәрін тастадым, если честно. Бұрын мынандай пачка дәрімен сумкамда там елер жүретін, тамаққа себетін спрей, бірдемке. Сол спрейдің составын қарашы, не бар ішінде? Оқыш. Оқымаймыз ол. Қазір давай сол спрей тауып алайық та, қазір неге салайық. Сен шошисың. Жастар, оқыңдар. Мен мысалы қалай басталды? Менде 20 жастан басталды. Сұраныс. Мен қараймын да оқимын. Сендер оқыңдар, Құдай үшін, жаңағы аннотация бар ғой, әрбір дәріге жазылады. Оқысаң сен шошисың, тағы қандай дәрі болды? Так, парацетамол деген ойлашы. Цитрамон бастың дәрісі. Вот бізде кәдімгі цитрамон нанша жейтін дәрі. Иә, сондай. Ол керек емес, вообще мұтасың. Рахат да? Қазір вообще дәрі іздемейсіз, вообще іздемеймін. Бүкіл сол бірінші этап өткеннен кейін барлығын алдым да, кәдімгідей мусорға алып барып тастадым. 2-ақ жетіде, ойлашы, 2-ақ жетіде. Сонданың гормоны орнына келді. Мысалы, мен неге анализ алмаймын? Өйткені ол текке шығын ғой. Мен түріңізден көріп тұрам. Қолың қандай да, қандай әдемі болды. Қараш, міне, мынау Сақина салуға дайын тұр. Міне, мынандай әдемі қолға, мынандай әдемі қалыңдықты, кәдімгідей таласып, уже очередь тұрған шығар, поклонниктер. Қазір таңдайсың, так, мынау болады, мынау болмайды, жоқ, уже энергетикасын сезесің ғой. Уже сезеді, сонда өз-өзін сезе бастады. Мынау маған сәйкес келеді, мынау маған сәйкес келмейді деп, прям уже переписканың өзінен сезіліп тұрады ана кісінің ар жақтағы энергетикасын. Жоқ, мына мен керек емес ары қарай деп. Сонда қате шешімге бармайсың уже. Өйткені көбісі біле қоймайды ғой. Мысалы, ол өте, мысалы сен уже сразу жігітті көріп тұрасың. Уже бұрынғыдай андай алданып қалмайсың, өтірік там гүлін бәрін сыйлап, сосын әңгір таяқ ойнатып. Бірақ ол байғыста кінәлі емес. Ол даже ондай жігіт кездессе, мында жібер. Сіз тазарғаннан кейін 2 айдан кейін қайтадан сөйлесің. Кстати, лайфхак жігіттер, егер де сізді абьюзер дейді, мінезі жаман, мысалы бір жігітпен таныстың, бір керемет, иә, там мен прям көрсе қыздар. Онымен ана подружкаң бәрін таныстыр. Спокойно. Сонда сен білесің, қай сен подружкаң, қайсың подружкаң емес. Сразу білінеді. Ана жігіт егер де андай несерьезный болса, ана жылтылдайды. Ал енді ана подружкаң тоже жай болса, сені көре алмайтын болса, оны алып кетуге тырысады. Бүйтіп қолдарын
бір-біріне. Рахмет деп па? Иә, Екеуіне де рахмет. екеуіне ақ жол тіле. Бақытты Серьезно болыңдар говорю. деп па? Иә, бақытты бол деген. Дұрыс, иә, керек емес, ондай адам неге керек саған? Өйткені сен оны қазір сол именно көп қателік Мгм. ойлайды, мен оны өзгертіп аламын деп. Мгм. Өзгертпейсің, мынау қайыққа мінбей тұрып, міне Мгм. екеуің қайыққа Мгм. мінбей тұрып, тексеріп ал, міне қыздар, Мгм. жігіттер. Егер де ол саған ғашық болса айтады, анау қыз, мысалы, ал егер де сен бүкіл подружкаларың верный болса айтады, Мгм. аулақ, мен өзім Мгм. ақ барамын дейді. Мгм. Ал енді жылпылдақ болса, Мгм. көре алмайтын болса, ол анаған жылпылдайды. Ал Мгм. жаңағы жігіт серьезно айтады, ама подружкаң не нәрсе? Мгм. Біртүрлі вообще өзін қалай ұстайды деп саған келіп айтады. Мгм. Ал енді екеуі де біртүрлі болса, сразу білесің, Екеуі де кетіп қол қалады. керек. Да. Сонда шынайы махаббат, Мгм. кәдімгі серьезный жігіт содан білінеді. Мгм. Түсіндің ғой да? И Қорықпа. плюс И ортаңда тем более сен бар табылған ғой, а, ол табиғатта Мгм. ылғи да самка таңдайды. Ол Мгм. өтірік. Да. Сен түбінде біз таңдаймыз. Иә, Мысалы, сол бізге ғой. толып жатқан жігіттер келеді. Мынағанын ғана қалдырасың. Аха. Сонымен сөйлесесің ары қарай. Біз мұсылман Ұнаған бойынша танысу керек. Мгм. Обязательно свидетель болу керек. Мгм. Мысалы, Мгм. сен сыртынан қарайсың, бізде қалай мұсылманша? Сыртынан қарайсың, Мгм. ұнады ма, жарайды деп танысам дейсің. Мгм. Танысқанда жалғыз өзің бармайсың. Мгм. Подружкаң, сестраң біреу болады. Мгм. Сол кезде белгілі болады ғой. Мгм. Уже белгілі болады адам. Мгм. Ары қарай алыста кетпеуге болады. Уже түрінен жаңағы көріп тұрасың. Иә, Уже әңгімесінен, сен бұрынғыдай сөзінен. Уже кәдімгідей адам танимыз ғой. адам Осыдан танып, кейін уже адамды түрінен, уже иісінен тани иә, бастайсың, уже иісінен анау Иісі уже уже шылым басқаша болып шегетін тұрады. адам, арақ ішетін адам, Мгм. уже алыс дейсің ғой. Иә. Біз енді мұсылмандар Аллаға шүкір жоламаймыз ғой оған. Бірақ сол қыздар, сендерге лайфхак. Мгм. Жаңа жігітке жабысып алмаңдар. Иә. Подружкамен кетті ме, екеуіне ақ жол дейсің. Мгм. Одан керемет жігіт келеді. Мгм. Жігіттер де солай. Анау қызың жылпылдап, досыңа жылпылдап тұрса, до свидания дейсің. Иә. Әдемі қыз келеді. Ал енді сен тағы да айтып кетейін. Егер де сен мысалы қызсың, өзіңді ұнатпайсың, алба-дұлба киесің, әйтеуір балахон лишь бы фигурамды көрсетпе, түрімді көрсетпе деп. Мысалы Ақтора қандай әдемі сұлу, бірақ анау паразиттер мені жек болған ғой, сен сұлу емессің, сен вообще сондай жағдайда жүрсеңдер, тазарыңдар, рахат, оңай. Енді жаңа тамақты айтып берші. Тамақтар деген прям нечто. Жей бергім Ана келеді, алдында прям айтшы да, сен дәмді ойладың ғой, өте. мынау не ол? Жей алмаймын. Менің осыған дейін подружкам болды, Ақерке деген, тоже осындай ПП-мен айналысады, магазині бар өзінің. Көп сыйлықтар жібереді, үйіне шақырады, и мен жей алмаймын ананы, вообще жей алмайтын. Жоқ, керек емес деп, басқа нәрсе бір енді фастфудқа үйреніп қалғанбыз, қазақпыз ғой, етке үйреніп қалғанбыз, бауырсақ жақсы көремін мен өзім, бауырсаққа үйреніп қалғанбыз. И сіз ауызашарға шақырдыңыз ғой, Алла разы болсын. Сол кезде келдім, дәмін көремін, біреудің жай-жайдан там пловтың дәмін көрдім, дәмді, Роллы бар десе, бургер бар. бургер бар, там ананы көрем, манты бар, мантын жеп көресің, прям вкусно, айта алмаймын ана жерде. Еті жоқ дейді да, ішінде ет жоқ, оны жоқ дейді, бірақ прям ішінде ет фарш тұр. Жаңағы немен жасадым, соевый мясо дедіңіз ба, одан кейін өзім жеке келіп, еще бургер жеп көрдім. Қалай болады екен, дәмді ма, дәмсіз ба деп жеп көрдім. Ерекше дәм, иә. Прям қазір жегің келеді, сағынасың ғой сол Сосын тамақты. сен бар ғой, еще түнде 2 бургер жеп қойшы, кәдімгідей наоборот объем кетіп қалады ғой. Жаңа не қылмайды, веске қосылмайды. Наоборот объем кетіп қалады, ойлашы. Қазір белок. Қазір ана қонаққа барған кезде бауырсаққа, там етке қарай алмайсың ғой уже. Фрукты, овощи жеп, бүйтіп, и ана Айтпақшы, бұрын қандай сен напитоктар ішуші Да. тәтті газированный, обязательно кола, коланы күнде ішетінмін. Таңертең таңым кофемен басталады, бір күн кофе ішпесем бітті. Ертеңгі күні енді өзім солай ойлайтынмын ғой, шаршаймын, энергиям жоқ дегенде обязательно күндіз болсын, кешке болсын бір капучино ішіп аламын, еще сироппен, оны тәттісімен қасындағы. Одан кейін күнде кешке обязательно кола, фанта, либо жаңағы қазір нелер шықты ғой. Зиги-загидің нелер шықты, реклама кетті дейсіз ғой. Соны обязательно біреуін ішетінмін. Күнделікті. Еще, наверное, кейде энергетик, да? Да, энергетикта иногда болып тұрады энергетиктер. Бірақ көп ішпейтін, бірақ сол нені. Ал енді сезе бастадың ба химияның дауысын, дәмін? Иә, уже түрінен қазір вообще қараған келмейді. Дәмінен көргің келгенде да, химия сезіп тұрасың. Уже натуральный соққа қарайсың, сондай ішкің келеді, жаңағыдай қонаққа барған кезде андай тамақты емес, сіздердің Веги Хаустың тамағын ішкің келіп, сағынып сөйтіп, әр нені субботаны күтіп жүремін ғой, қашан болады екен завтракка, неше түрлі әдемі тәтті тағам
адамдар. И жаңағы неге кірген кезде мен қатты таңғалғаным, бірінші этапта сіздер тамақ жіберіп тұрдыңыздар ғой, күнде әртүрлі тамақ келеді, прям андай Қайталанбайды. қайталанбайды. Бір күні там етпен, етсіз, ненің неше түрлісі, салаттың неше түрлісі, печеныйдың неше түрлісі, бірақ оның жоқ ішінде, ең бастысы еті жоқ, бірақ өте дәмді, прям жесең тоймайсың. И жаңағыдай басында мен жей алмаймын деп ойладым, мынаған қалай тоясың, қалай болады екен деп, бірақ жоқ, соңында уже жартысын ғана жейсің ғой, ана нәрсені жейсің и толық қаласың. И жаңағы екінші, үшінші этапқа жүрген кезде біз анау немен бұрын солай тәрбиеледі ма, тамақ ішіп ал, қарны аш қалмасын, көп жемей қойды, наны бітір дегенмен өстік қой. И ойлайсың, мен тоймай қалам деген сияқты. Уже үшінші этапқа кірген кезде құр сок, апельсиновый сок ішесің, уже тойып қаласың. Таң қалдың, Таң қаласың. Көрдің бе? Бір Энергия ұрып тұрады, бір күн бойы сол апельсиновый сокпен жүресің. Сонда көрдің бе, мысалы сен ет жеп алдың да, сенің денеңнен қандай иіс шығады? Жаман, өзің. Ал апельсиновый сок ішкенде денеңнен қандай иіс шығады? Еще андай жеңіл сезінесің. Тісің да қандай аппақ болды, диосына аппақ болды. Уже Вообще тұрады уже. қызыл тұғын диосына. Сонда көрдіңдер ме? Мен ылғи айтатыным сол ғой, мен 11 жылдан бері ет жемегенде стоматологқа бармаймын ғой. Жаңа лайфхак, сен мысалы көп жүресің ғой, да? Анау 0,5 бутылочкаға бар ғой, соданың столовый ложка араластырып ал, кипяток былай құйып ал да, сосын жыл түрінде, сосын тамақ ішесің, не істейсің? Тамақ тісіңді шая бер, тісіңді щеткамен жуып керек емес. Құр шая бересің, төгіп тастай бересің. Таң қаласың сонда. Сосын оны 3-5 минут прям деп прямо қатты нетесің. Қалай айтсам екен? Шайқайсың да? Аузында қатты шайқайсың, прям как будто оны бір кішкентай бала сорады ғой, мамасына анарын. Сол сияқты қатты прямо сондай движениемен 3-5 минут істеп тұршы. Диосына вообще керемет болады. Сонда керек емес щетка. Сосын анау қазір зубной пасталардың составын көріңдерші. Қант бірдене. Солардың керек емес. Солай істеп жүр. Сонда керемет болады ғой тісің. Ойлашы. Сосын мынандай керемет қалыңдыққа ауып жүрді. Қалай болмайды десе. Анау танысам деп тұрасыз. И сіздің маған қатты ұнағаныңыз жаңағы көбісі, мен енді сізге келдім ғой, чисткаға келіп жүрген кезде қарап отырсаң барлығы үлкен кісілер да, 40-тан асқан, 50-ден асқан. И өзіме қарап айтамын да, шүкір альхамдулилля, мен осы жасқа келіп, енді жас болсам да, осы жасқа келіп, жаңағыдай өтіп жатырмын, организм тазаланып жатырмын, тұрмысқа шығуға, бала көтеруге дайындалып жатырмын деп. И неге келіскен себебім де сол болды. Жастарға кішігірім бір мотивация болсын, тұрмысқа шықпай жатып, сол нәрсе қатты маған әсер етті. Тұрмысқа шықпай жатып, обязательно өзің тазарынып ал, одан кейін саған уже сау ұрпақ дүниеге келеді. Өйткені қазір қарайсың, екінің бірі баласы ауру, жылайды, баламды жаңа егер алмаймын дейді, немесе больницадан больницаға тасып жүреді. Сондай нәрсені көріп, мен уже қорқамын. Өйткені өзіңді алып жүре алмаған бала үлкен жауапкершілік қой, оған қарауың керек деген сияқты. И сіз айттыңыз ғой, осыдан кейін жаңағыдай енді тұрмысқа шығып, ары қарай балалы болуға болады деген нәрсе. И бүкіл жаңа жастарға советую да, жас қыз келіншектерге, жас енді тұрмысқа шығайын деп жүрген қыздарға міндетті түрде осы чисткадан өтіңіздер, одан кейін қана жаңа бала көтеруге әрекет жасаңыздар. Сосын сізде еще Ақтора, сенде қалай дайындық? Мысалы, сен уже үйреніп қалдың ғой, паркте шығу керек, жүру керек. Сен ала жаса енді баланы аман сау көтеріп, құрсағымызды сосын барып туғаннан кейін бізде не басталады? Анау бала жылайды, не істерін білмейді. Сен оған да дайын боласың. Мен этап-этаппен соны үйретіп отырамын жастарға. Сен не істейсің? Жолдасыңа тамағын дайындайсың таңғы асты, сосын таңғы асты тамақты міндетті түрде өзің істе. Сосын айтады, увела мужа, приворожила. Ворожба деген ол тамақ істеу. Тамақ істеп атасың ғой, сен уже оны дуалап атасың. Енді грубо айтқанда. Ол кәдімгідей сол приворожила. Түсіндің бе? Да. Ол представь, сен мысалы жолдасың тұрады. Тұрған бет көзін ашқан кезде ана жерде керемет дастархан тұрады. Мен өзім солай істеймін. Мысалы, мен жолдасым қайдан тауып алдың, қандай керемет дейді. Альхамдулилля, ол екі жақтық жұмыс. Ойлашы, сен тұрасың, жаңа керемет тамақ істеп қоясың. Ол көңіл күймен кетеді. Оған вообще ешкім керек емес сенен басқа. Кешке қарай келгенде жарқырап, тамағын дайындап қойсаң, ол келеді, екеуің әңгімені соғып, тамақ ішіп алып, шаршамай. Шаршамау үшін не істейсің? Жолдасыңды шығарып салдың ғой. Жаңа баланы коляскаға саласың. Прям роддомнан шығасың сол күннен баста. Күтпе, өтірік ол 40 күн шығарма деп, наоборот шығару керек. Мен сөйтетінмін.
шығарасың да 3 сағат қыдырып кел, рахаттанып, ешқандай телефонсыз. Өзің психикаң дұрыс, жаңа балаңның психикасы дұрыс, жігіттер тыңдап отырыңдар, қыздарыңды ертең үйленесіңдер ғой, сразу туда в парк. Сосын барып, обедті келіп, жаңағы обедке тамақ келсе, обедті тағы да тамағын бересің, түстен кейін ұйықтап аласың, қайтадан 3 сағатқа кел. Сосын 5-те келіп тамағын істеп, жарқырап, тап-таза сондай керемет иіспен. Бала да жаңағы рахат көңіл күймен, ойлашы, бала ұйықтап жатады. Иә, бала ұйықтап жатады. Сен жаңағы екеуің шүйіркелесіп, ондай қыздан қайдан кетеді? Сосын мысалы бірдеңе керек болса ақырын сұрайсың, жаным десең, ол бәрін саған аспандағы айдалып береді. Түсіндің бе? Вот лайфхак қыздар. Оңай вообще семьяны құру. Ол тамақты екеуің рахаттанып жейсіңдер. Сосын жаным дегенде ол өзі жүгіреді, гүліңді алып келеді, сувенирді алып келеді. Сосын айтады ғой, анау жігіттер есінде жоқ, мен қашан таныстық, қашан бәрі есінде болады. Наоборот, сен ұмытып қаласың, ол айтады, мен танысқан күнім, бірінші рет беттен сүйген күнім, бірінші рет қолдан ұстаған күнім деп, анда сыйлықтар сыйлап тұрады, ойлашы. Жаңағы. Көрдіңдер ме лайфхак қыздар? Оп-оңай. Просто адамшылық, кәдімгі қарым-қатынас жасаңдар. А бізде былай еркек обязан, он должен. Просто красивые отношения строить, и все. Вот тебе лайфхак. И мен жаңағы осы қарым-қатынасты қалай түзету керек, қандай энергияда жүру керек, бүкіл ментально, духовно қалай тазару керек, соның бәрін мен осы программада сіздерге бәрін берем. Бонусқа еще ол нәрсе. Ол бонуса, мен мысалы оны айта қоймайтынмын. А қазір көріп отырсыздар ғой, біздің жаңа подкаст не үшін жасап жатырмыз? Өйткені ана семьялар уже айырылысуға келеді ғой, или айырылысып кетеді, қосылады. Мен айтам, жаман адам жоқ. А сен оған доводить етпе. Балаңды мысалы әп-әдемі, иншалла енді Алланың қалауы ғой, әп-әдемі баланы туып алып, әп-әдемі қарым-қатынасты салып, күнде солай қарсы алшы, ештеңе де болмайды. Анау бүйтіп алба-дұлба болып, сен уже алба-дұлба болмайсың, осылай әп-әдемі болып қарсы аласың. Ойлашы. Өйткені үйде жүргің келеді уже. Өйткені энергияң бар. Махаббат энергиясы ұрып тұр сенен. Мысалы, оған қарамайды, ана сіздер пластика істеп алады ғой. Ерінден дүрдейтіп, бүйтіп, сөйтіп, кесіп, керек емес. Осы энергия болып тұрса сізде. Мысалы, бетің қандай бархатный болып кетті, да? Увлажнилась, да, кожа? Қазір анда нелерді қолданбайсың ғой. Бұрын крем, тюбик всякий. Пользуешься, видишь? Золотое яблокаға барып бүйтіп көтеріп алып шығатын ғой. Қазір керек емес, бетің деген қарашы, ешқандай. Бұндай келіншек қандай экономия? Крем алмайды. Фитнес оған аны залға жазылып керек емес. Ана жақта неге? Ребята, слушайте лайфхаки. Да, паркты тегін. Маржевать етесіз. Теңіз море деп күтпейді. Ана байғысы мысалы, енді жастар ақша таппайды ғой. Может, саған вообще сразу бизнесмен келетін шығар. Амин, сондай болсын. Даже оның да уақыты болмайды ғой, кетіп қалуға. Сен барасың да ешімге түсе саласың. Мен теңізге түсіп келдім. Сосын ондай келіншектің айна алмайсың ба? Сәлем салып ата-енеңе. Мен айтам, ата-енемен тұрған вообще керемет қой. Мен айтам, немене қашасыңдар? Мысалы, ата-енемен тұрған деген ол вообще керемет. Өйткені одан жан ашитын адам жоқ қой. Балаңды алып қалады. Сол тамақ істесең, екі адамға тағы істе. Одан несі бар? Таңертең мысалы алып та сәлем салып жаңағы тамағын берсең, күліп тұрып бүйтсең, ешкім саған ештеңе айтпайды ғой. Жатып алсаң обедке дейін. Мысалы, қазір сен өтпесең обедке дейін жатып аласың. Сосын ұрыс керіс, мынаны қайдан алып келдің дейді. Түні бойы жүресің, обед кезінде ұйықтайсың. Қазір жоқ, ұйықтай алмайсың уже. Сағат. Көрдіңдер ме? Поэтому школа солай алдын ала қалыңдық мектебін өтіңдер. Мен қалыңдық мектебі деп ашатын шығармын. Болады. Точно, қалыңдық мектебі. Адамдар кәдімгідей. И андай ғой, сізбен жүрген кезде, например, паркте жүргенде, міндетті түрде сіз шығатын уақытта шығуға тырысамын. Өйткені сен көп нәрсе үйренемін да. Сіз прям жүріп өзіңізді өмірлік сабақтарыңызды айтқан кезде, мына жақтан уже бүйтіп галочка кетеді. Так, мынаны істеу керек екен, мынаны істеу керек деген. Сосын тәрбиелеуді үйретеміз ары қарай. Мысалы, сен анау жаңа бізден келіп жатқан жаңа өзің айттың ғой, жастағы уже кісілердің қателігін істемейсің. Олар енді үйреніп келе жатыр, құшақтау керек екен, енді қолдан ұстау керек екен, енді үйреніп жатыр. А сен уже расында қалыңдық мектебін ашу керек. Да, точно. Соны возглавлять ететін шығарсың сен. Мен басында осы аяқ астынан осы подкастта қалыңдық мектебі все болды. Вяза. Сосын жаңағы ары қарай баланы қалай, мен мысалы массаж қалай істеу керек, қалай тәрбиелеу керек, қалай больницаға бармай оп-оңай тамағын мысалы қызуласа, көбіне бала қайдан түседі?
баланы сүймеу керек ерінен, Мгм. бетін ешқай жерін сүймеу керек. Мгм. Мойнынан сүйе сал. Мгм. Мына ауыздан аулақ жүріңдер. Мгм. Көбісі бүйтеді ғой, дәмін көргенде. Мгм. Аузыңмен дәмін Мгм. көрме. Бұл жерде ең біздің бүкіл вирус жиналатын, бүкіл Мгм. паразит жиналатын осы аузымыз. Саусағыңды сал. Мгм. Есіңде болсын. Мгм. Мысалы, Алла тағала қаласа, бір напиток беріп жатасың да, Мгм. сосын білмей тұрасың қандай температура. Мгм. Сол стақанға саусағыңды сал. Сен саусағың таза, сен оны қайта-қайта жуасың. Аузыңа Аузың қарағанда таза дейсіз ғой. емес. Мгм. Сондықтан да ауыздан сүймеңдер баланы. Андай Ешкімге сүйгізбеңдер ерінін жерге. Сөйтсе ауызбен тамақ ауыздан. беретіндер бар ғой. Ауызбен тамақ бүкіл паразитті бердің ғой. Ужас. Жаңа Енді саусағыңды ойлап отырмын, саласың. Мен соған дейін үйретемін ғой. Мгм. Өйткені мен өзім жасаймын оны. Мгм. Мен мысалы балаларым білмейді анау нені. Поликлиника дегенді вообще түсінбейді ғой. Бір рет өскенде уже теннисқа бір жерге барғанда бір жоқ, мектеп бітіргенде бір справка жинайды ғой. Мгм. Сонда шыдай алмайды ғой бір-екі адамды. Мгм. Я говорю, адамдар жетілеп там километр очередь тұрады. Кезекпен тұрады. Представь? Бір дәрі алу үшін. Вот именно қазір жастар, вот жігіттер тыңдап отырыңдар, вы же отцы. Вот Мгм. оп-оңай с женой ладить. Мгм. Ее в парк сразу туда. Да. Жұмыстан келесіңдер ғой, мысалы жолдасың келеді ғой ертең жұмыстан. Екеуің сериал көріп отырмаңдар. Мгм. Жаңағы тамақ ішіп алыңдар ғой. Біз сөйтетінбіз жолдасымызбен. Вот пришли с работы, все, одели ребенка И в парк. да? и в парк, все, гулять, в сад. Мгм. Сонда бала телефонда ойнамайды. Мгм. Мысалы біз балаларды күнде, мысалы жолдасым келіп тамақ ішіп аламыз, күнде паркқа барамыз ғой. Мгм. Сосын олар кешке қарай шаршайды. Мгм. Сөйлеуге, не то что телефон ұстауға, сөйлеуге мұршалары жоқ. Мгм. Құлайды. Иә. Онда ұйықтап жатады уже. Түсіндіңдер Жақсы ме? ғой. Вот лайфхак вам. Мгм. Онда отырғызып алып, анау, мен айтамын, мынандай комнатада отырады екенсіңдер. Мгм. Таңертең кешке оны айғайлайды екенсіңдер. Мгм. Ол Телефон баланы беріп қояды телефонды алып қойсаң, значит, оның орнына басқа бір нәрсе беру Иә. керек қой. Вот лайфхак еще. еще. Мгм. Керек емес ана бір ресторан, бірдеңе, ночной клуб бірдеңелер бар. Мгм. Сол далада Экранға серуендеу керек. бірдеңеге жібергеннен Коньки, гөрі, горки, қыста, Мгм. жазда анау судың қасында. Ойлашы, қандай Мгм. керемет. Обязательно шығып кетіңдер. Бала жүгіріп, ойнап, Бітті. энергия алады Сонда ғой. анау негізі балалар 8 жасқа дейін вообще телефон алмау керек. Мгм. Мүлдем бермеңдер. Мен қазір аяймын анау. Байғұс анау жаңа жас келіншектер соны білмейді ғой. Мгм. Енді соны кішкене ояныңдар. Соны Мгм. айтып жүр бүкіл жерде. Иә. Балаға мүлдем бермеңдер. Екі қабат боласыңдар ғой. Даже үйленіп, вот күйеуге шығасың ғой, телефонды лақтырып тастайсың. Мгм. Вообще соңғы балаң 10-ға келгенше ештеңе Мгм. айналыспа. Мен мысалы біз бизнеспен қашан айналыса бастадық? Мгм. Когда соңғы баламыз уже үлкейіп 10-ға келген. Мгм. Мгм. Оның жылатып, қамап, Мгм. ондай керек емес. Садикке беріп жеңіш. Конечно, вот мысалы күйеуге шығасың ғой, отыр, Мгм. әбден өсір, өзіңмен айналыс. Жаңа күйеуің сонда ақшасы да көбейе береді, качаться да береді, көбейе береді. Өйткені спокойствие, Иә. өзінің энергиян. Мен мысалы күйеуге шыққанда мен жолдасым Мгм. инженер болды жай. Бізде керемет прям ғашықтық, махаббат болды. Енді Аллаға шүкір, мен паразит жөнінде аздау болды ғой. Білеміз ғой десең. Различаю. Оның бәрі не ғой, әзіл үшін ғой, бірақ Алла қосады ғой. Мен сразу сонда вообще бәрі болып кетті ғой. Тастадым бәрін, ештеңе ойламаймын ғой. Жолдасымды сразу көтере береді ғой жұмыстан. Содан кейін коммерческий директор болып кетті. Ойлашы. Сен просто расслабься вообще, полностью доверься мужчине. У него просто прет. X10. Өзімен өзі көтеріле береді ғой. Әйелдер напряженный, сенбейді күйеуіне. Расслабься. А чтобы расслабить, вот, допустим, невеста нравится, да? Ну, она такая напряженная. А программу өткізіп Айгүл Хайрова. Айгүл ханымнан, все, у меня напряжение уйдет. Ғашықсың ғой. Хочешь ее взять? Или ты хочешь выйти? А у него так характер, что-то не то. Тазарынып алыңдар екеуіңде. Все. Отлично будет. Потому что ол балада тоже паразит. Анау қызда да паразит. Жаман адам жоқ. Тек жаман паразит бар. Да, точно. Вот жастар прямо вот осы лайфхакты ұстандар. Тазарынып алыңдар. Керек. Біз қазір еще меню істедік қой. Подростковтарға. Мысалы, жас балалар не хотят же кушать этот. Біз оның ішінде тек бургер, роллы, соған ұнайтын пицца, сондайын істеп жатырмыз ғой. Қазір меню шығады скоро. Кәдімгі балаларға тамақты. Есіңде ме ана Сәуле ханым? Да, ұлы да, кішкентай ұлы жасты.
прям деп бір отырып жейді ғой. ешқандай шөп ішкен жоқ, біздің Аха. тамақты ғана жеді ғой. Молодец. Көрдің ғой қалай? Томпақ еді ғой. Томпақты сразу бір жетті кетіп қалды. Еще қалай андай аппетитно жейді, бүйтіп күшті қылып. Сонда анау Кішкентай балалар жей алмайды ондай тамақты. иә, аны мамасының дәмін көрген ғой, жеп жатқан дәмді деп қазір бірге жейді. Молодец. Сосын сен еще тамақ істеуді үйренесің. Ертең мысалы уже дайын, бүкіл жақтан дайын. Дайын болмаса качать етеміз. Анандай рецепттер көріп аласың ғой, осындай правильный питание рецепттері, етсіз, майсыз уже солар сохранить етіп, так, мына істеу керек екен. Слушай, жаңа қалыңдық, жаңа келіншек, жаңа туған бала, сондай курстар істеп тастау керек қой деймін. Рецепті ма, неге қарай, қалай баланы закаливать ету керек. Онда мен мысалы баламды сөйтетін, бірінші 36-6, сосын 36, 35, 34. Солай түсіріп закаливать ететін балаларымды ойлашы. Сонда мен подружкам бір қыста енді бізде жаздар суық қой. Сонда немен лямкамен жүреді. Сонда менің қызым онда 3 ай ма 4 ай лямкамен жүреді. Оның баласы где-то 2 айдай үлкен болды. Комбинезонмен келіп тұр ғой. Өзі ұялып қалды. Еще ер бала. Закаливать ету керек. Бізде андай неғылай укутывать ете береді. Ойбай, не надо. Мысалы бар ғой, сен ойлашы. Міне, мынандай бала 36-6 температурасы. Үлкен денеңді 36-6. Естественно, у него кочегарка там. Сен өзіңнен 2 есе аз киіндіру керек. Түсіндің ба? Сосын мұрнын жауып тастайды. Мұрнын жаппаңдар ешқашан. Хоть қанша градус болсын, мұрнынан вентиляция болады. Сонда саған ешқандай керек емес, массажист. Ешқашан массажист алмаңдар, өздеріңіз істеңдер. Өйткені маманың энергиясы ол кәдімгі целительная энергия. Оны да көрсетемін мен қалай массаждар істеу керек екен. Жаңа энергияңды жүргізесің ғой, ұйықтап қалады ғой, бітті. Шаруасы жоқ. Оны еще жалдап үйретеміз туған бетте. Сол үйдегі ваннада. Күшті. Көрдің бе? Әлі еще впереди. Ол сосын осындай біліммен әрине бөлісу керек. Иә. Білмейтіндер қаншама, например, сіз айтып отырсыз ғой, оны білетін сияқтысыз, барлығы біліп туатын сияқты да, бірақ мен сізден көп нәрсе үйрендім. Қанша адаммен араластым десем де, қанша нәрсе білемін десем де, бірақ алған білімім жаңағы отбасылы болуға байланысты, өзіңмен самооценкаңды көтеруге байланысты, депрессиядан қалай шығу керек, сол барлығы сізден. Оны вообще кіргізбеу керек. Уже қазір ұмытқан шығарсың, депрессия деген не ол? Жоқ нәрсе, өтірік нәрсе. Сол паразиттер мазалайтын, ой салатын, қазір ондай нәрсе жоқ, артық ой жоқ, өзімен өзің жұмыс жасап, жаңа вниманияның барлығы уже жұмыс жасау, немесе өзіңе көңіл бөлу деген сияқты. Жаңа идеялар да? Жаңа идея, жаңа идея, жаңа ұсыныстар, жаңа адамдар, таңғаласың өзің қалай болып жатыр. Өзгеріп жатыр окружение да? Ортаны өзгереді. Жаңа айттыңыз ғой, подружкаларымның өзі өзгеріп жатыр. Бұрындағы адамдармен көбісімен уже араласқым келмейді. Өйткені басқа деңгейде тұрсыңдар. Ол жаман емес, просто ол басқа деңгейде тұр. Энергиясын уже, например, шақырады ғой, сізбен кездесейін деп едім, чай ішейік десе, энергиясын уже телефоннан сезіп тұрасың да, так айтасың, ренжіме, мен бүгін бара алмаймын деген сияқты. Ал басқа өзіңе ұнайтын, жаңа энергия сәйкес келетін, или жаңа бір нәрсе алған келетін адамдар болса, уже сезіп тұрасың онда, так, мынамен жұмыс жасауға болады, мынамен болмайды деген сияқты уже анализ жасап, қазір өзім таңдап жүрмін жан-жағындағы адамдарды. Рас, ол өйткені сен өзіңе ғашық болдың. Мысалы, сен бұрынғыдай уже киінгің келмейді. Уже лақтырып жүрген шығарсың бүкілін. Бұрынғы жаңа айтып жатыр ғой, Айгүл ханым, менде всегда спортивный болатын. Спортивный там толстовкамен жүрем, шалбар, джинсы, көйлектерім тұрады, бірақ кимеймін. Өйткені өзіңді жек көресің. Өйткені ана киім маған ыңғайлы сияқты да, жаңа жабылып тұратын сияқты, фигурамды жауып жүреді, бүйтіп жүреді, көрінгің келмейді. Ол керісінше жаман қылады. Ойлашы, ол баса береді екен қайта. Шалбарың мынандай, бойың, біз енді өте биік беспіз ғой. Жаңа квадратный бір шкафчик келе атады. Ойлашы? Спортивный болып, всегда бүйтіп капюшонмен бүйтіп, ана недегілер жұмыс жасайтын кезде күлетін не сияқты кейін, бомж сияқты кейін опсың ғой деп. Мен стилім сондай болатын, бомж стилі. Ойлашы, сонда анау паразиттер ғой, бомж қылып саған. Өзіне әдемі болып көрінеді, бірақ сыртқа ол жаман болып көрінеді. Сіз сразу айттыңыз ғой, киімін сен түзеледі деп, қайдағы деп ойлағам. Қазір жоқ, ана киімдердің бәрін жинап уже беріп тастадым да. Қазір көйлектерімді шығарып қойғам, солар кезек-кезек көйлек кигім келеді, юбка кигім келеді. Бұрынғы ескі киіммен бәрі сыйдың қайтадан. Иә, мына киімдерге, например, жаңағыдай арықтағанда кием дейтін киімдер болады, любой қыздың гардеробында. Тастамаған жақсы болды. Иә, шүкір, соларды қазір еркін киіп жүрмін ғой, прям еркін, рахаттанып киіп жүрмін.
қайта бұрынғы қазіргі ескі киімдерім уже сыймай үлкен киімдер үлкен болып тұрады да уже оларды сырып қоясың да көктемдік жаздық осындай көйлектер киіп жүрмін қазір. Сосын мынау жаңа бұлшық ет қатайып, мынау былай бөксек былай көтеріледі. Иә, көтеріледі, арқан көтеріледі, осанкан бойың көтеріледі. ұзарады. Аха. Ана мойның ұзарды, көрдің бе? Бұрын бүйтіп тұрушы еді ғой. Иә. Мына мойын ұзарады. Көрдің бе? Может, андай неден де ма, андай өзін бүйтіп бүйтіп токсині жоқ, ол сенің кінәң емес. Сен қанша істесең де бұрын енді сен жабай адамдасың ғой, сен жүгірдің, спортпен айналыстың, неге істей алмадың? Өйткені мына жердің бәрін жаңа нелер, шлактар, токсиндер, паразиттер толып тұр ғой, байлап тастайды ғой. Сен қанша істесең де ол орнында тұра береді. Сосын жаңағы олар кетті ғой, уже все өзімен өзі созылады. Сонда бойың да өзің орнына қалпына келеді. Бойыңда, ойыңда сол жаңа анаңнан туғандай сондай жарқырап уже маған ұнайды. Бұрын мысалы сен былай күлу былай кішкене мұңайып қалатынсың. Қазір күлкі кетпейді. Жарқырап тұрасың. Орны күлесің, бірақ өтірік күлесің. Иә, бүйтіп өзіңді шығарып, сосын сразу білемін да ол адамды. Дейді, сосын бір мұңайып қалады. Өзіңде энергия болса, өзіңмен өзі жаңағы жарқырап тұрасың. Ол үзбей тұрады, сенен қазір бір үзілмейтін энергия ұрып тұр ғой. Уже сенің біртүрлі қасында болғың келіп, энергияны сезіп, сен де ондай адамдарды сезе бастадың. Уже өзінің энергияна сәйкес келетін адамдарды іздеп, солармен ғана сөйлесесің қазір. Маған, білмеймін, өзімнің қазіргі состоянием қатты ұнайды. Прям өз-өзіме ғашық болып жүрмін ғой. Состояниеме, өзімнің там ойыма деген сияқты. Қаншама жыл тұрған шкафта. Иә, таңдап киінесің, уже өзіне қалағанды киесің деген сияқты ғой. И ойым тазаланған, прям мен қайта-қайта айта беремін ғой, мен шокпын кәдімгідей. Өйткені бұрын түнде ұйықтай алмайтынмын, неше түрлі проекттер бар менде, неше түрлі адамдармен ұрысасың, күні бойы қырылысасың, оның проектін ойлайсың, анау қалай болады, мынау қалай болады. Қазір бәрін Аллаға тапсырамын да, өзін реттейсің, и бұрындағыдай ой жоқ. Сағат 10-да барамын да, жатып ұйықтап қаламын. Бұрын сол 12, 1, 2, 3-ке дейін жүретініміз, анау проект қалай болады екен, онымен кездесіп, оның проблемасын шешіп, біреудің проблемасын шешіп, қазір шүкір өзіңді екінші планға итеріп саласың ғой. Сосын сен қазір уже білет, Ақтора оннан асызғандасам бесполезно дейді. Ақтора оны жемейді. Иә. Рахат емес пе? Қонаққа барғанда да кеше қонаққа бардым, сол кезде айтады да, жоқ, Ақтораға салат керек, ананы алып беріп жіберші деген сияқты. Уже приятно да. Арнайы дайындалады сен үшін. Онда фрукты, овощи қойып қойған. Ақтора қазір неде чисткада жүр, оған болмайды, мынау болады, бүйтіп алып келіп, Ақтора 10-ға дейін ұйықтау керек, ертерек қайтайық деп сондай әңгімелер айтады. Көрдің бе, уже сен сыйлайды, сен өзіңді жақсы көре бастадың, өзіңді сыйлай бастадың, сонда мынау әлемнің ешқандай саған кінәсі жоқ. Өзіміз ғой, өзіміздің әлеміміз. Сен өз әлеміңе мән бере бастадың, өз жаңа клеткалың, халқың мән бере бастадың, сыйлай бастадың, бүкіл әлем сені сыйлай бастады. Сосын сенің орбитаңа уже басқа орбитадағы энергиядағы адамдар келе алмайды. Все уже итеріп тұрады. Сен де оған қызық емессің. Мысалы, анау өзінің жаңа коласын ішіп отырған адам, немене суын ішіп деп, уже сен де оған қызық емессің. Сен мысалы бұрын біреуді айтқың келеді сыртынан. Уже айтпайды, Ақтор, айтпай қойыңдар, ол да қызық емес уже. Иә, сондай. Иә, күшті емес пе? Сенмен қалай сөйлесемін сенмен деп, кейбір нелер құрбыларым прикол ұстайды да, қалай сөйлесемін, сен мынандай жемейсің, мынандай ішпейсің, бірдеңе енді ұрыс бастайын деп жатса, қой берші, жарайды деп айта саласың, өзі білсін деп. Енді Ақтора, ең бастысы осы дисциплинаны ұста өмір бойы. Сонда сенде андай переход болмайды. Мысалы, сен жаңа Алла қаласа енді, Алланың қалауы ғой бәрі. Саған шын жүректен тілеймін, сондай өте жақсы өнегелі отбасы құрып, махаббатқа толы, қарым-қатынас жаңағы сыйластыққа толы, бір-бірін сондай сүйкімді, сондай өте жақсы. Ең бастысы бар ғой, семьяда бар ғой, көбісі айтады ғой, машинасы болсын. Ол машинасы да қызық болмайды саған, үйі де қызық болмайды, егер де екеуінің қарым-қатынасы нашар болса, махаббат болмаса. Сондықтан да ең бастысы махаббат, жаңа бір-бірімен қарым-қатынас, сыйластық, одан артық ештеңе керек емес. Сосын ең бастысы жаңағы сен жұмсақ, сондай жүрегі жұмсақ, сондай адам тілеймін де саған. Өйткені қандай, мысалы, әйелде бізде қиындық көп қой, мысалы, аяғымыз ауыр болғанда да, қасымнан мысалы түнде апельсин жеймін десе 3-те апельсин әкеліп беретін.
ой белім ауырды жата ғой дейтін кәдімгідей сондай кәдімгі жүрегі сондай мейірімді кісіні саған тілеймін. Ең бастысы сол. Ақша сондай мейірімділікке өзімен өзі келеді ғой. Өзімен өзі энергияға келеді. энергияға келеді. А сен оны жек көріп тұрсаң, наоборот, ол ақша кетіп қалады. Өйткені сен оны ақша үшін келесің де, оны жек көріп тұрсаң, қыздар сондай қателік істемеңдер. Ғашық болыңдар. Ғашық болсаңдар, бәрі күшті болады. Ол махаббат бар, өтірік ол махаббат бар. Күйеуің болған ол өте бір керемет ғанибет. Ол вообще күшті ғой ер кісі деген. Біз оның қабырғасымыз. Бізге ер кісісіз өмір сүре алмаймыз. Вообще жаңағы өзің жарыңнан артық ешкім болмайды. Сонда жаңағы сон ең басты ұмытпау. Сонда сен осы дисциплинаны ұстасаң, ала жазса сен роддомға кіресің, сол киіп жүрген размерін қайтадан киіп аласың ғой. Күшті. Ойлашы, қандай керемет де. Былай шук деп өзінің орнына келіп қалады. Жаңа өйткені мышцаларың бәрі қатаяды. Бұлшық еттер. Психикаң стабильный. Сосын еще даже сүттің көлемі де содан көбейеді. Мысалы күшті көңіл күймен болсаң. Асы жылынып, бұлқан-талқан болып жүрсең, сүт те кетіп қалады. Бала да сондай капризный болып шығады. Иә, өйткені сен еще есіңде болсын. Жаңа баланың анарын мысалы емізіп отқанда, ешқандай телефонда, ешқандай әңгіме де керек емес. Только сол процессқа кету керек. Түсіндің бе? Оның бәрі энергия. Бала сезеді, жыламайды. Апыл-тапыл телефонмен сөйлесіп атып, ананы емізіп атсаң, ойлашы, не болады? Прям таста. Жолдасыңа полностью сен, Алла тағала бірінші сосын жолдасыңа сенесің, ол саған осы әлемнің бәрін аяғыңа тастайды. Сол айтқан. Керемет. Ең басты бала психикасы прям күшті болып тұру. Сосын есіңде ме, мен айттым, мынаны киюші болма, обязательно үстінде. Сен жақсы қасиетің алтын белгі, айтқанды қағып алады. Есіңде ме, не нәрсе баклаваны киіп алып, как будто бір нижний белье киіп жүргенде. Қазір ылғи сыртынан орамал. Осылай әдемі болып, өйткені өзің әдемісің, сол әдемін көрсету керек. Жаңағы бүкіл жақтан да прям керемет өзгеріс. Иә, шүкір. Түбегейлі өзгеріс деген болады екен. Сіз алдында айтатын едіңіз ғой. Өзгеру оңай, денсаулықты сақтау оңай деп айтасыз, мен басында кездескенде қалай оңай ол деп таңғаламын ғой. Ондай болмайды деп сенбей жүрдім. Бірақ бір аптадан кейін өзім өзгерген кезде уже өзім айта бастадым ғой. Оңай қыздар деп, оп-оңай. Тегін. Иә, тегін еще оп-оңай, бүкіл нәрсе алдында тұр. Прям қиындықсыз, просто көп ойламай, уақытты созбай, сразу ойыңа келді ма, сол кезде бастап кету керек екен. Мен айтамын ғой, ойланамын ғой, қазір неге ертерек бастамадым осы, бір айымды жоғалттым ғой. Жоқ, сіз анау, сен вообще жап-жасың ғой, отсақ, өлбіреп тұрған. Қазір айтып отырмын ғой, неге? Өзің таңдайтын боласың. Таңдағанда сен уже біліп тұрасың, сен энергетически кім екенін. Алла тағала көрсетеді. Шүкір. Рахмет сізге. Алла разы болсын. Керемет өзгеріс үшін, керемет жаңағы 180 емес, 260 градусқа өзгерген шығармын мен енді. Екі айналдым десе. Бірнеше айналып, бірнеше өзгеріс ұшырадым. Ол денемнен де сезіледі, ойымнан да сезіледі, өмірлік ұстанымдарынан да, принциптарынан да, өмірге деген көзқарасынан да сезіледі, окружениеден сезіледі. Осындай неге чисткаға келуді, осындай өзгеріске сіздердің де келулеріңізді тілеймін. Сол себепті міндетті түрде Айгүл ханыммен бірге болыңыздар, Айгүл ханымның ұсынған лайфхактарын міндетті түрде орындаңыздар. Сіздің айтқаныңыз бар ғой, мен бұл нәрсені айтады көбісі сенбейді адамдар. Бірінші көрген кезде сенбейді, ал сіздің энергетикаңыз уже қанша уақыттан бері жасап келдіңіз осы нәрсені и сразу сендіресіз. Өйткені адамдар бір нәрсені жасаған соң, жасағаннан кейін айтса, ол өтімдірек болады. И сол нәрсе может маған қатты әсер етті ме, сіздің әр айтқан сөзіңіз маған прямындай осы саған керек деген нәрселер тұрды менде. И қазір шүкір, альхамдулилlah, соның нәтижесі міне шығып тұр. Машалла. Енді арыға да осы жетістікке жете бер. Денсаулық расында оңай, тегін, тек соны сол ең басы 6 айда міндетті түрде прям графика салып қойған. 6 ай сайын тазарып тұрсаң, күзде, көктемде бітті, басқа ештеңе керек емес. Мұтасың ауру, жаңа толып жатқан дәрілерді айттың да, машалла, Аллаға шүкір, одан құтылып, рахаттанып, ойлаш, сосын көбіне анау үйленеді ғой, сосын келіншектер постоянно бастары ауыра береді. Жігіттерді аяйсың ғой анау. Бас ауыра береді, жата береді.
ондай әйел кімге ұнайды? Сосын бізде развод та көп. Сонда бар ғой, ол развод неден емес атау. Сол банально содан, постоянно паразиттен сол. Постоянно басы ауыра береді. Анау тұрғысы келеді, бірақ басы ауырады. Не істейсің? Оны да кінәлауға болмайды. У меня постоянно депрессивное состояние. Сонда паразит, ойлашы. Сол из-за паразитов не надо разводиться. Вот мысалы, қарым-қатынастарыңыз қазір нашар болып жүрсе, молча келе салыңдаршы, бәрі түзеліп кетеді. Өйткені қаншама паралар қазір қосылып жатыр. Көрдім ғой, қаншама пара басында бірінші келгенде завтракта бір-бірімен ұрсысып отырады, бір-біріне тиісіп отырады. Уже бір аптадан кейін қарасаң, жаным күнім, мынаны ішесің ба, мынаны жейсің ба, мама дейсің. Көрдің бе? Көзінше өзгеріп жатады ғой адамдар, көзінше уже паразиттер басылып, бір-біріне деген махаббат ашылып жатады. Сосын анау ұрсысып на грани развода, не разводитесь, пожалуйста. Вообще, үйлендің ба, разводты мод вообще. Біз үйленеміз ғой бала үшін. Мысалы, бала ғой. Біз осындай үйіміз. Ойлашы, жарты үй болмаса ол қандай? Сен мысалы, біз жақтан жан бір ақса сен ақып кетеді ғой. Екі жар, айырылысу деген сөзді ұмытыңыздар. Вот мысалы бар ғой, оны бар ғой, даже не рассматривайте, ол жоқ нәрсе болу керек. Прям жақындатпа болды. Сіздің ер кісілерді кінәлай бермеңдер. Ер кісілер мысалы, если честно, олар еріншек. Есі дұрыс адам мысалы біреуді іздемейді ғой тағы да. Мен барып тағы бір любовница іздейінші, екінші әйел алайыншы деп. Олар шаршайды анау. Постоянно шаршап жүрген әйелден. Ол да шаршайды дейсіз ғой. Әрине, біз әйел бар ғой, еркектің энергиясы. Соның есінде болсын. Мысалы, еркек ол айфон, сен оның зарядкасысың. Зарядкасы болмаса, ол басқа зарядка іздейді. Енді өліп қала ма? Сосын жаңағы ханымдар айтады ғой, расында мен өліп қалам, ол зарядка іздейді дейді ғой. Сондықтан да зарядкаларың мощный болса, бәрі күшті болады. Айырылысу деген сөзді ұмытыңдар, тағы да айтамын. Бізде көйіп кетті сол. Прям вот чуть-чуть все. Мы не подходим по характеру. Вы подходите по характеру, вам паразиты мешают. Да, точно. Всегда запоминай. Ты, наверное, уже замечаешь, да? Ана бір адам раздраженный болса, сен паразит деп тұрасың ғой. Уже сезіліп тұрады. Сен емес ішіндегі. Содан да ғой көп адамдармен қазір уже андай конфликтіға түспейсің да, керек те емес. Көріп тұрсың ғой ана. Оны адаммен емес, сен паразитмен ұрсайын деп тұрсың ғой. Ол керек қазір. Күшті айттың, адам жақсы. Сонда анау жан жақта бәрі көріп жатқан шығар өзгерісті де. Иә, көріп жатыр уже прям андай не сразу айтады ғой, өзгеріп кетіпсің, ойың өзгерген, сен не істеп жатырсың, қайда барып жүрсің деп арықтағансың. Бірінші денеңнен қарайды да, ой, арықта қалыпсың ғой деп. Сосын уже сөйлегенде әңгіменен уже бұрындағыдай емессің, спокойно. Кешеде қонаққа барғанда таң қалып жатыр ғой, не істеп жатырсың, қайда бардың, не өзгеріс болып жатыр, қайдан келді мына өзгеріс деп таң қалады ғой адамдар. Сонда бүкіл жағынан өзгересің ғой, ментально, духовно, бүкіл психикаңда бәрі де өзгереді ғой. Мінезі өтірік, бәріңіздің мінезіңіз тамаша. Вот прямо вот, прям можно пари сделать, прям ең мінезі нашар, не знаю, там, өзін жек көретін, там, қатты семіріп кеткен адамдар 100% өзгереді ғой. Ол бәрі опың. Енді өзің премьер болдың ғой. Бірақ мен айтқанда сенімсіз, мысалы сен бір керемет пластическая операция деген сияқты. Мысалы ескі фотографияны көріп тұр ғой. Как будто бір пластическая операция деген сияқты. Сонда көрдің да, аналар үйшік істейді ғой ішінде. Кәдімгі үйшік істейді. Соны біз сындырдық үйлерінде, өздері де кетіп қалды. Сол енді оңай. Біздің Veggie House'ның кафесінің асымен осылай тез нәтижеге жетесіздер. Бүкіл жақтан өзгересіздер. Тез арада. Сондықтан да осы парақшаға жазылыңыздар. Бізде көп қызықты әңгімелер болады. Керемет осындай ханымдар, мырзалар келеді. Бүгін кәдімгі ханшайымымыз келді. Рахмет, Ақтор, осылай ақтан жарып бәрін айтып. Өйткені ол расында ол да жақсы қасиет. Мысалы, өзім ғана білем деп жүрмей, бүкіл әлеммен бөліскен, ол өте керемет қасиет. Сондықтан Алла Тағала өзінің бәрін мың есе жаңа бүкіл сауаппен қайтарсын. Сол шын жүректен тілеймін саған. Сен тойыңда, халал тойыңда тойлап, сүндет той, бесік той, сүндет той бар. Көбейіп, иншаллах. Мынау, сен бар ғой, иншаллах, кәдімгі бір миллиардер болса, триллиардерді прямо өсіретін деңгейдесің. Шүкір, альхамдулилlah. Өйткені бізге жігіттерге энергиясы мықты келіншекті алу керек. Сонда оның энергиясы керемет болады. Сондықтан да парақшаға жазылыңыздар.
жаңағы таңғы асқа келіңіздер, консультацияға жазылыңыздар, көмектесуге дайынмын.